Biz гүлдердің қасиетін айтатын боламыз. Бұл жақта біз 4 гүлдің қасиетін айтамыз. Сирен, раушан, түймедақ және қызғалдақ. Мен қазір 4 гүлдің біреуін таңдаймын, ал олардың бізге мәліметтерін айтатын болады. Сирен гүлі. Сирен гүлдерінен сырттан қолданғанда зиян сирек кездеседі. Жеке төзімділік гүлдену кезінде анықталады. Содан кейін олар оны тағамға немесе емдік мақсатқа қолданудан бас тартады. Сіз ұйықтайтын бөлмеге сирен букетін қоюға болмайды. Гүлдің дәмі бәріне ұнай бермейді. Бұл өте қызықтың ащы дәмі бар. Бірақ тым ерекше. Бірақ кішкентай балалар да сирен гүлдері жеуді біледі. Олар 5 жапырақшасы бар. Гүлшоғыларды іздейді және оны ішпей ақ жұтады. Раушан гүлі түсті. Бұл раушан бірнеше рет гүлденуге және суыққа төзімділікті арттыруға қабілетті. Шекара патшасы сортының полиантус түрінің қызыл раушаны сипаттамасы. Ені 6 см қызыл тостаған тәрізді гүлдер. Биіктігі 60-70 см. 45 бүршігі бар бұта шекараларды безендіру үшін қолданылады. Қайталанатын гүлдену қарқынды емес және басқа түрлерге қарағанда ерте аяқталады. Раушан гүлі шоғының нәзіктігі мен сұлулығы қысқы баспанамен қамтамасыз етілген. Суық ауа райына төзімділігі сияқты негізгі қасиеттермен ерекшеленеді. Ал енді бізде үшінші үлімізді айтайық. Ол бізде қызғалдақ гүлі. Ал ендеше қызғалдақ гүлі туралы айтайық. Қызғалдақ дархан даланың көктеудің, қырдың және маусымдық қоныстың сәні екені белгілі. Қызғалдақ жаратушы иенің адамзатқа берген сыйы. Ол көктемде гүлдеп, кең жазира қазақ даласын ғажайып бір күйге бөлейді. Бір қызығы 2 жыл сүретін бұл нәзік гүл көктем келіп шуақты наурыз айында туғанда бар жоғы 7 күн, кейде 15 күнге дейін гүл ашып тұрады екен. Қазіргі таңда әлемде қызғалдақтың 3 мыңнан астам түрі бар. Оның ішінде 75-ке жуығы жабайы және кең жайылған 150 түрі кездеседі. Елімізде қызғалдақтың 30-дан астам түрі болғандықтан, Қазақстан қызғалдақтың отаны болып есептеледі. Ал енді бізде 4-ші гүл ол оң әсерін беретін эфир майы бар. Сонымен қатар өсімдіктің құрамындағы флавоноидтар бактерияларды жойып, аурудың асқынуына қарсы тұруға ықпал етеді. Және құрамындағы пайдалы майлы қышқылдар зат алмасуды реттеп, тәбетті ашады. Ағзаға зиянды токсиндер мен заттарды өліп шығарады. Ұйқыға жатар алдында түймедақтан демделген бір шырын шайды өзі шаршауды басып, тыныш ұйықтауға ықпал етеді. Ал енді бізде соңғы гүл ол орхидея гүлі. Орхидея даналық, нәзіктік және ақсүйектік символы. Орхидея гүлінің шамамен 20-25 мың түрі бар. Яғни орхидея гүлі әлемдегі барлық өсімдіктердің 10%-ін құрайды. Жарық пен таза ауа қаншалықты көп болса, орхидея гүлі соншалықты жақсы өсіп жетіледі. Тоқымада ең бірінші арнайы жіп керек. Және оны қалай жасалатынын білу керек. Бұл және гүлдерді ұстау үшін асты жағына мата қою керек. Ал мата болмаса гүлдер құлап қалуы мүмкін. Менің қолымда бұл бабочка букет. Қазақ тіліне аударылғанда көбелек букеті. Көбелек букетінен мұз керек. 10 сантиметр қырқып алып, және ертек бұл көбелектерді шығарып алу керек, және қырқып алу керек. Содан кейін бұл көбелектерді ыстық киіммен жабыстыру керек. Әйтпесе жабыспай қалуы мүмкін. Осымен бізде енді сахнаны таныстыра өтейік. Бізде мына жерде былай аштақ, бұл жерде бізде қызғалдақ гүлі шығады. Ал мына жерде бізде гүлдердің топтамасы. Және мына жерде бізде жаңа таныстырған 4 гүліміздің суреті тұрады. Ал бұл жақта бізде түрлі түсті гүлдер. Ал сыртында гүлдердің суреттері. Ал арты жағында гүлдер туралы мәліметтер жазылған. Бұл жақта гүлдер туралы мәліметтер жазылған. Ал мына жақта гүлдердің суреттері. Осымен бізді программамыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.